Баршаңызға сәлем қыздар, біз сіздермен бүгін осындай курабе печеньесін әзірлейтін боламыз. Өте жасалу жолы оңай және тез пісетін, бары кеткенде сізге 20 минутта дайын болатын осындай печеньені әзірлейтін боламыз. Және де заттары да қол жетімді. Таңғы асқа балаларыңызға жасап берсеңіздер, керемет шай ішіп, сіздерге рахметін айтып кететін болады. Сіздерге менің YouTube каналымда барлық видеоларым ұнап жатса, міндетті түрде дәл қазір подписка жасап, лайк басып, комментарий жазып қолдап кетсеңіздер екен деймін. Қазақша каналының дамуына үлес қоссаңыздар. Қыздар, мен сіздерге уәде еткенде, бұл бізде 4-ші печеньеміз. Осының алдына 3 түрлі печеньені салып қойдым. Енді ары қарай тағы да мен сіздерге 6 түрлі печенье саламын деген болатын. Ендеше кеттік, жасайтын боламыз. Бізге бөлме температурасында тұрған 72%-тен жоғары сары май қажет. Міндетті түрде жылып, еріп тұрған сары май болуы қажет. Менде қазір бұл дәл қазір 72%-тік сары май. Осылай миксерменен кішкене миксерлеп аламыз, ерігенше. Қыздар, мінекей, енді сахарная пудрамызды салып, жақсылап миксерлеп аламыз. Мінекей, өздеріңіз көріп тұрғандай миксермен араластырып жатырмын ғой, мына кішкене шеттеріне шашырап жатыр. Бізде барынша шұңғыл ыдыс салып пайдаланғандарыңыз дұрыс. Себебі ішінде бізде затымыз аз болғаннан кейін жан-жағына шашырап кетеді. Осылай жақсылап бір араластырып аламыз. Мінекей, бізде кішкене болса массамыз ағарды. Енді жұмыртқамызды саламыз. Бөлме температурасында тұрған жұмыртқадан 1 штук S1 категориясында біреуін саламыз. Оны да қосып жақсылап миксерлейміз. Бізде белгілі бір сұйықтық шығады осы кезде. Осы кезде сіздерге айтатыным, сіздердің майларыңыздың проценті осы жерде байқалады. Яғни сіздерде міндетті түрде жақсы сары майдан жасағандарыңыз дұрыс. Әйтпесе бұның барлығы араласып боламын дегенше сіздерде майларыңыз іріп кетуі мүмкін. Мінекей, бізде араластырып болдық. Енді бізге сухой ингредиенттерді дайындау қажет болады. Яғни ұнымызды електен өткізіп, мен өлшеп барлығын дайындап қойдым. Разрыхителімізді және ванилинімізді осы кезде салып, кішкене араластырып аламыз алдын ала ұнымызды. Енді осы ұнымызды 3 немесе 2-ге бөліп, жаңағы осы массамызға бөліп салып тағы да миксерлейтін боламыз. Мінекей, мен 2-ге бөліп миксерлеп жатырмын. Сіздер ары қарай негізі лопатканың көмегімен де жұмыс жасауға болады, бірақ осылай миксерменен араластырған кезде жақсы араласады, бізге ешқандай күш салудың қажеті болмайды. Сондықтан мен осылай 3-ке бөліп миксерледім. Сіздерде ұн, мен астына жазып қойдым ғой граммдарын. Егерде ұндардың, мысалға, сіздер білетін шығарсыздар деп ойлаймын, массасы әртүрлі болады. Бір ұндар жеңіл болып келеді, бір ұндар қатты өз граммынан шама ауырлау болып келеді. Мен астына граммын жазып қойдым, мысалға 200 грамм деп. Егерде сіздерде сұйық болып қалса, әрине 20 граммдай қоссаңыздар болады. Бірақ егер 200 грамм нормально қою болып тұрса, қоспаңыздар, дәл сол рецепті бойынша жасаңыздар. Мінекей, қыздар, қараңыздар, бізде осындай қоймалжы масса пайда болды. Ешқандай қолға жабыспайды, өте нәзік осындай қою масса пайда болды. Енді пергамент қағазымызды төсеп, мына жерде мен уйпайдың насаткасымен жасап жатырмын. Яғни кәдімгі шарик шығаратын уйпайдың насаткасымен осындай домалақ етіп құйып кетеміз және ортасын басып кетеміз. Ортасын неге басамыз? Себебі біз дәл сол жерге біз малиновый джем осы жерге қазір құятын боламыз. Егер де сіздер қалауларыңызша жасай берсеңіздер болады, дәл осы тестіні дәл осылай пайдаланып, открытый звезда, закрытый звездаларменен басқаша гүлдер, неше түрлі формада жасай бересіздер. Болмаса кәдімгі своярный печенье бар ғой, сондай қылып та жасауға болады. Өте әдемі күртілдек болып шығады ол. Сондықтан міндетті түрде өздеріңіз үйлеріңізде қандай насаткаларыңыз бар, соны пайдаланыңыздар. Мен барлығын осындай домалақ етіп пайдаланғанды жөн көрдім.
Мінекей қыздар, осылай барлығын жасап шығасыздар, және осы кезде пештеріңізді қыздырып қойыңыздар. Бізге пеш жылы болып тұру керек, енді қатты ысытып жіберуге де болмайды. Бұл кезде бізде печеньеміз кіре салысымен тез пісіп, арасы дұрыс болмай қалуы мүмкін. Сондықтан 170 градусқа қойып қойыңыздар, және пісірген кезде үнемі жанында тұрыңыздар, себебі бізде печеньелер өте тез піседі. Бұл печеньелер күйдіріп алуларыңыз мүмкін, сондықтан міндетті түрде қасында тұрып пісіріп алыңыздар. Мінекей біз барлығын домалақ етіп, кішірек етіп, барлығын асатымен құйып шықтық. Осындай джем, Макеевтің джемін пайдаландым мен. Осы жаңағы кішкене үстін басып кеттік қой, сол жерге енді осындай пленкамызға пищевой құйып алып, кондитерский мешокқа құйып алып, яғни осылай джемді ортасына құйып шығамыз. Барлығына бірдей етіп құйып шығамыз. Бұл пеште бір қатты бір еріп, жан-жағына шығып кетпейді. Тек тереңірек етіп, ортасын басып, сосын кейін құйсаңыздар болады. Сол кезде ортасына нақтырақ тұратын болады. Мінекей барлық жеріне құйып шықтым. Енді осы жаңағы қыздырып қойған пешімізге апарып салып, 15 минуттың ішінде пісіріп аламыз. Мінекей қараңыздар, қандай әдемі, нәзік және арасы күртілдеп тұратын курабе печеньеміз дайын. Сіздің көп уақытыңызды алмайтын ең жеңіл деген рецептілерді сіздерге ұсынып отырмын. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін, және міндетті түрде жасап көріңіздер. Және менің осы видеома қолдау көрсетіп, лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетсеңіздер екен деймін. Көп рахмет баршаңызға. Іске сәт.